Ассалаумағалейкум, достар! Бүгін сіздермен бүгін бірге мен, Руси. Бүгін біз мына аккаунтты 15 теңгеге сатып алған болатынбыз. Оны құпия тәсілмен сатып алған болатынбыз. Қараңыздар, нормальный аккаунт сияқты көрініп тұр. Тоқтайық, көрейік. Осы аккаунт, видеоның соңына дейін қарап, аккаунт өз бағасына тұрарлық па, айтып кете, комментарий жазып кеттіңіздер. Міне, так, ID осындай, так, The, ага. И көрініп тұр, гранатерский екен, на эмоция. Бүкілін көре саламыз сразу. Так, біріншіден, мынау екеуі бар, мына қызға скин бар екен. Аха. И міне, мындай шаш, мындай шаш. Мынаның екеуі істелмеген екен. Екеуі істелмеген екен. Так, мынандай, мынандай, мынандай. Так, видео ұзақ болмас үшін өздеріңіз бүйтіп көрсетесіз, көре салыңыздар, стопқа қойып. Так, аха. Так, тоқта. Мынандай бар екен. Ой. Аха, и қараңыздар, мынандай бар. Мынандай бар, мынандай бар екен. Так. И мында маскаге. Мынандай, мынандай бар екен. А, мынау мынанікі екен ғой. Так, и мынау бар, мынау бар екен. Так, мынау бар екен. Оппана, мынау кімдікі ғой? Аты қалай еді? Мұртты бастар деген. Короче, білмеймін. Ұмытып қалдым. Так, не, мынау бар, мынау бар, мынау бар екен. Так. И көзге қатты көп емес екен, 127 үстіге бар екен. Так, ема, мынандай бар екен, сымынікі осы. Так, и мынандай бар екен. Так, мынандай бар екен. И так, мынау бар екен, мынау бар, мынау бұрынғы золотой джекпот қой. И так, мынау бар екен, тағы да көріп тұрмық. Мынау бар екен, мынау бар екен. Міне, осы далат қалған. Так, е ма, достар, потолок. Мынау бұрынғы 2000 бір бәленші жылы әйтеуір берген ше, қашан екен, ұмытып тұрмын бар ғой. Осы олдовский ғой, ема. И так, мында футболкалар екен, анау мынау үсті, ема, таңғалдырды ше мені. Так, міне. И, достар, сіздер босқа отырғанша, тіркеліп, лайк басып кете салыңдаршы. Сіздерге бір кнопка ғой, бізге өте көмектеседі. Мен көп видео түсірмей кеткен, айтпақшы, кешіріңіздер. Менде подписчиктарым аз қосылып кетті че то, сол үшін желание қашып кетті. Міне, мынандай чертиктар бар. Сол үшін тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. И менің ТикТок каналыма тіркеліп кетіңіздерші. ТикТок каналым, міне, экрандарыңызда тұр. Осыған тіркеліп, лайк басып кетіңіздерші. Мынау ТикТок каналымда 10 подписчик болғанда, мен сіздерге код командамен стрим ашатын боламын. Сол кезде кіре аласыздар. Чиз код командамен сол кезде тұратын. И эмоцияға келіп келдік. Мынандай эмоция. И так, мынандай эмоция, мынандай эмоция, мынау эмоция, құлаққа эмоция, құлақ эмоция. Мынандай. Міне, осында кім жасайды ғой? Анау Соник жасайды ғой адамдар. И лол эмоция бар екен. Мынау эмоция, аха, мынау, мынау, мынау. Бұлар халява. Так, мынау халява, мынау халява, мынау, мынау халява. Так, мынау халява, мынау халява, мынау, мынау білмеймін. Так, ойбой, тағы да мынау эмоция бар екен. Қазір, міне, мынандай эмоция бар екен. И так, мынандай бар екен, мынау бар, мынау бар, мынау бар, мынау бар екен, мынау бар екен. И андай неге мынандай бар екен? Лоббиға кіргенде. Так, скин жоқ, коллекция. Е ма, ол кезде осыны берген. Қалған есімде болса. Так, мынау бар. Так, мынандай, мынандай, мынандай. Так, мынандай, мынандай, мынандай. Мындай, мындай, мына қанат бар ғой, бірақ қанатты рангты киіп отырса, қанатыңды көреді да, ата салады ғой. Е, мына сүйкімді ғой мына, күшті екен ай, сүйкімді екен ше. Так, и міне мына аккаунт мынандай бар екен, мынандай, айтпашы. Так, болды, мынандай бар. Так, болды, достар, қазір. Так, достар, осы аккаунт 15 теңге тұрарлық па, әлде тұрарлық емес па екенін жазып кете салыңыздаршы. Қараңыздар, міне, мынандай бар екен, мынандай жоқ, бұлай емес. Короче, өзі мынандай бар екен, ема, мынандай бар. Так, киіз үй бар екен, мынандай бар, осы житін бар. Короче, білмеймін екен, мынандай бар екен. Так, опа, на мынандай бар. И так, болды, лутбокстар и парашютқа міне мынандайлар. Парашютқа енді донатерский жоқ бұл жерде. Так, и мынаған мынандай икс 8-дікі бар ғой, осындай икс 8-ға скин бар ғой осы. Так, и көріп тұрайық. Опа, пицца бар екен. Міне, мына бұрында тегін берген, әйтеуір есімде, халявный ғой. Мынандайлар бар екен, мынау бар, БТС-тікі бар екен. Е, мына жесткий ғой. Е, мына зомби самурайдікі ғой. Е, мына потолок, базар жоқ қой. Так, и тағы да. Так, вот, бітті. Так, и мына керек емес. Транспортта, е, мана лимузин бар, БТС-тікі бар екен. Біз бірақ по-любому лимузиндікі тағып қоямыз ғой әдетте. Так, андайлар бар. Аха, мынау буяқ дегендікі бар екен, мынау. Аха, так, мынау, мынау, аха, мынау. И профильға 109 тал бар екен. Ема, короче, арасында 31 дейді, арасында олдовскийлар бар, донатерскийлар бар ғой. Опа, бітіп қалды. Өздеріңіз стопқа қойып көре беріңіздер, қазір ұзақ болып кетеді әйтпесе. Мынаған қараңыздар, ема, ана қараңыздар, звездный небо дейді. Так, аха, мынандай 134 тал екен ғой. Болды, бітті. И прочее мынандайлар, мынау бар екен. Прочее қатты дым жоқ екен. Так, аха, мынандай лутбокстарда жоқ, жоқ, жоқ. Так. Don't believe Shiro. И так. Comes to the Garcias. Оружияларға мынандай бар, мыналар бар, мынау бар екен. И АК-ға, достар, АК-ға мынау золотой бар екен. Бұл золотой, по идее, бұрында тегін берген, халявный, халяваға берген. Так, мынау, мынау бар екен. Мынау мынау енді уақытшаға екен. Так, міне, мынандай уақытшаға, мынау уақытша, мынау навсегда, мынау навсегда, мынау навсегда бар екен. Так, мынау бар екен. Так, мынау икс 8, мына золотойы бар екен. И мынау бар екен. Мына золотойды халявныйға бар екен, мынау джекпоттан алынған ғой. Опа, мынандай бар екен, мынандай бар. Мынау талып тұра берсін. Мынандай бар екен еще. Так, мынандайға мынау. Аха, мынаға екі скин бар екен, мынаған екі скин, мынаған золотой. Осы тоже олдовский ғой. Короче, бұрында халяваға берген, қазір жоқ қой. И мынаны есімде, донатерскийға берген кезде мынаны осындай қаруға да штаны ангеланікі шығарған ғой. Так, аха, так, міне, ястребқа үш скин, мынаны тоже олдовский. Так, аха, жоқ скиндар. ПП-ға, міне, юмпқа мынандай скин бар екен, мынандай. Мынау тоже ол, қараңыздар, мынау ол, мынау олдовский скин бар. Так, МП-қа мынандай, енді мынандай скин бар екен. И тағы да, достар, міне, қараңыздар, эволюция бар екен. Эволюция. Не, мынандай, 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 короче, эволюция бар ғой бізде осы аккаунтта. Так, аха, ема, мынандай Томпсон бар екен. И мынандай Томпсон, ой, мынандай Томпсон деп, Вектор бар екен андай. Енді мен Вектормен қатты көп ойнамаймын ғой. Так, так, аха, Макон бар екен. И Бизон. Бизонға скин уақытша екен. Дробовикқа мынандай скин ғана бар екен. Так, и спасқа, так, мынау скинға, двухстволкаға, е, мынау скин. И мынау, мына қателеспесем ше, халявный. Осыны жазып кетіңіздер, двухстволка халявный ма? Осы. Мынау әйтеуір донатовский. Мынау дәу ғой. Так, аха, мынау, қараңыздар, мынау магнитіге мынандай, мынандай бар екен. Шақ скин бар екен. Генетический мынау. Ал Триганға мынандай ғана бар екен. Бұл халявный. Қарасаңыз, уақытқа ғой. Так, и снайперкеға мынау бар екен. Осы уронды көбірек алады ғой, жесткий ғой. Так, и мынандай бар екен. Так, коллектор. Так, мынау жоқ скин. Мынандай скин бар екен, екі скин бар екен. Мынау, аха, мынандай бар екен. И мынау бар. Аха, пистолетке жоқ екен. Мынау М500-ге мынандай скин бар екен, аха. И мынандай, мынандай пистолетке мынандай, минизия екі скин бар екен, мынандай и мынандай бар. Аха, бітті. Тек ближний бойға, е, мынау бар екен, мынандай бар екен. Так, арбуздікі бар екен, мынандай арбуз. И мынау бар екен. Кеттік. Е, парантқа мынандай бар, мынандай, мындай, мындай бар, мынандай бар екен. Так, так. Болды. Битаға мына, міне, мына, ема, жесткий. Катанаға мынандай скиндары бар екен. Так, мынаны, мынау, мынау, мынау. Так, міне, кассаға мынандай скин бар екен. И мынау скин. Мынау халявный скин. Так, и ема, осы нож бар ғой, кунай бар ғой, осы ножға, иә, пышақ осы кунай бар ғой. Жақында обновление болғанда, болғаннан кейін осыны сіздер кірген кезде, Free Fire кірсеңіздер, обновление болған кезде осы кунайды тегін беретін болады. Так, кулак, кулакқа жоқ. Граната, гранатаға мынандайлар бар екен. Мынау, мынау, мынау бар екен. Так, мынау, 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 мынау. Е, осы, по идее, қателеспен, осы Орион шыққан кезде болды ғой. Так, мынау бар екен, міне. Е, қарнау халявный, бұрында қыс болған кезде берген. Е, сөйтші, опа, екі дейді, мынандай бар екен. Е, болды. И дымовой граната әлі шығарған жоқ. Ал стенкаға стенка, мынандай көк стенка бар екен. Мынау стенка золотой, бұл халявный, мастер жеткен үшін береді. Мынау, так, штаны ангеланікі, сары штаны ангеланікі. Мынау мынандай стенка бар, мына, міне, мынандай. Так, мынау халявный, мынау халявный, мынау халявный, мынау халяваға, мынау халяваға. Так, міне, мынандай скин, мынау, мынау бар екен, мынау, мынау бар екен. Мынау беканкінде скин бар екен. Так, другой жоқ, мынаған ғана скин бар екен. Болды осымен. Так, бізде осымен болды, достар. Короче, бұда питомецтерге көрсетіп сіздерге. Питомецтер, міне, осы бар, братан дейді, айфон, так, осындайлар бар. Осылардың көмегі қатты тиетін болады. Келесі видеода қандай видео түсірейін, соны жазып кете салыңыздаршы. Так, 14 минут болып кетіпті ғой. Сау болыңыздар, достар. Қазір экрандарыңызда жаңағы жақта TikTok каналыма тіркеліп кетіңіздер, достар. Сау болыңыздар, достар.